Әнші әрі сазгер Батырхан Шөкеновке арналған ескерткіштің алғашқы үлгілері шықты. Ескіздерде композитордың сүйікті музыкалық аспабы саксофонмен бірге тұрғаны әр түрлі нұсқада бейнеленген. Бұған дейін Елорда әкімдігі әншінің ескерткішіне ең үздік эскиз байқауын жариялаған еді. Бүгінге дейін мүсіншілерден 30 мыңнан астам ұсыныс түскен. Бірақ олардың ішінен әзірге тек үш жұмыс таңдалған. Олардың авторлары кәсіби скульпторлар. Ал ең үздік шыққан эскизді бекіткеннен кейін мүсін меценаттардың қаржысына орналататын болады. Әнші композитордың қоладан құйылатын бейнесі Елордадағы орталық саябақта тұрады. Айта кеткен жөн, бүгін марқұмның туған күні. Әйгілі әнші көзі тірі болғанда 59 жасқа толар еді. Наиболее удачные эскизы мы выставили на всеобщее обозрение. Үздік деген жұмыстарды жариялап отырамыз. Байқау мамырдың аяғына дейін жалғасады. Батырхан Шүкеновтың мүсіні Елорданың орталық саябақтағы Атырау көпірінің жанына бой көтеруді жоспарлап отырмыз. Жобаны толығымен демеушілер қаржыландырады.